Қайырлы таң аға. Қош келдіңіз. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Тамаша. Тамаша. Ендеше жайғасайық. Махаббат, көрдіңіз. Негізі сізге осы туындыны берген кезде, сценарийімен танысқан кезде қандай қызықты жайттерге тап болдыңыз? Жалпы енді өзіңіз осы уақытқа дейін енді Шәмші атамыздың жаңағы шығармашылығымен таныс болдыңыз ба? Сценарийден бөлек өзіңіз бір қызықты мәліметтер таптыңыз ба? Жалпы қалай енді зерттеген шығар? Туынды жайлы айтып өтсек. Өте күрделі туынды болды. Негізі бастапқы идея ол Хабар арнасының өзінің идеясы болатын. Осындай үлкен жобаға кірісуге әлбетте жүрексіндім алғашында. Өйткені ол туралы, ол кісі туралы бала кезінен білеміз, әнін таңдап өстік. Және материалды өте үлкен, көп жететін материал. Мен кейде айтам, 100 серияға жететін материал бар еді. Оның ішінде біздің өзіміздің Қалдыбек ағамыз кеңесші болды. Маған бір 10 шақты кітабын әкеп берді, соны үш айдай зерттеп, оқып, жан жақты. Жасауға тырыстық. Жаман емес дүние шыққан сияқты. Күрделі болды, өте күрделі. Қиын жұмыстың бірі болды. Бірақ өзіндік берер тағылымы мол болды. Енді ондай туындыларды бірден түсіріп кету оңай емес қой. Оған келу керек, алдын ала дайындық бар дегендей. Бірақ дегенмен де сол дайындық барысында бір қандай қызықты бір жайттерге тап болдыңыз? Ел білмейтін, біз білмейтін. Көп, қазір бәрін есіне түсіріп отыру қиын. Бірақ дегенмен мен есімде болғанда өте бір қиын съемка болды. Әсіресе бала кезін түсіру кезінде біз Шәуілдір өңіріне барғанбыз. Қазір Түркістан облысы Шәуілдір ауылының маңайында түсірдік, Отырардың маңайында түсірдік. Бір есім бірақ өте қатты суық болды. Не деген білмеймін. Әшейінде мен ойлайтын едім, өзіміздің жақ қой енді. Мен ойлайтын тұрмын, жылы болады деп. Асоба қатты дайындалмай барған екен. Соның қатты суық есімде қалды. Бала кезін сүретін кезде. Бірақ енді біз берілген жоқпыз, онда қиындыққа көндік. Сол ауылдың адамдарына, туған жеріне көп деген жақ, көзін көрген адамдар бәрі өздерін көмектерін берді. Және сол кісілерге, және түсірген түсіруші топқа алғысымды айтам. Енді басты рөлде сомдайтын адамды, актерді таңдау қиын болған жоқ па? Қиын болды әрине. Өйткені бізде бала кезін ойнайтын актерді біз жас баланы таңдап едік. Ол сол жаққа келген бетте ауырып қалды. Ауырып қалғаннан кейін не істейміз? Өйткені бүкіл жаңағы түсірілімге дайындалып келгенбіз. Сөйтсем қасында ағасы келіпті бірге. Бірақ ағасының құлағы сәл қалқимаған, інісі сияқты. Содан кейін ағасын проба жасатып көрдім, өйткені несі ауырып қалды кәдімгі, атасы келді, несі келді. Содан кейін не істейміз деген бізде сұрақ болды, сонымен ағасын ойнатып көрейікші деп тәуекелге бел будым. Сонда жаңағы құлағын тек қана жаңағы шашын қысқартып, құлағының артына гриммен не жасап, қалқайтып сәл сөйтіп, ағасы ойнап кетті. Сонда бір қызық болды. Кішкентай екі баланың ағасы, ағайынды балдардың. Табанасына шешілген шешім болды. Жасалын аға, енді өзіңіз түсірген туындының бір кішігірім бір кадрын көріп алайық. Иә. Бұл жай патша емес, әннің патшасы болады. Әке, маған Әл-Фарабидікіндей домбыра жасап бере аласыз ба? Әл-Фарабидің заманында қандай домбыра болғанын білмеймін. Бірақ енді сенің өз мандолинің болады. Әні жақсы. Маған бұл әнге ең үздік деген өлең жолдары керек. Шығу тарихы қайғылы екен. Болсақтағы жаңа таныс, жүрсек талғаш қайықта. Оның бүкіл халықтың аузында ал өзі қарапайым болу керек. Бұл вальс менің көңіл күйіммен байланысты. Сонымен жаңағы ән жайлы айтып қалдыңыз. Иә. Бұл ән аға фильмі Шәмші атамыздың бүкіл өмірін суреттеп шығу мүмкін емес, өйткені аз ғана уақыт, аз ғана мүмкіндік берілді бізге.
Соған қарамастан біз барынша тырыстық. Обаста 4 серияға заказ берілген болатын. Менде материал өте көп шықты. Амал жоқ, каналдың басшылығымен сөйлесіп, 8 серия қып келістік. Онда да Сембай қалған біраз материалдар бар. Оны болашақтан мүмкін шығарамыз. Сонда жаңа айтайын деген, бүрде біздің негізгі мақсат, Шамш ағамыздың өмірі әрине ол түпкілікті зерттеледі, көрсетіледі. Одан бөлек біз әннің тарихын, әр әннің тарихын шығаруды, көрсетуді жөн көрдік. Енді бәр әнін деп айта алмаймын, өйткені ол кісінің әндері өте көп. Бір 10-15 шақты әннің тарихын айттық. Енді кино жарыққа шыққаннан кейін ағамыздың отбасы, олдары туындыны қалай қабылдады? Енді мынақта қаладағы отбасымен мен кездесе алмадым, балдармен өте бір қиын бір ситуация болды. Ал ауыл жақта туысқаны, інісі, қарындастары, сол кісілер ризашылығын білдірді. Әсіресе сол кісінің өзі тұрған үйінде түсірдік, бала кезінде жаңа әкесі тұрған үйде түсірдік. Сондықтан нағыз өзінің өмірінің көптеген детальдары бұл фильмде, бұл сериалда бар. Енді Жасұлан аға, енді қаншама материалдар қалып деп жатсыз, енді сол материалдарды қайтып жинақтап бір толық метражды бір фильмге айналдырып дегенде ондай бір не жоқ қой? Енді ой бар, ой бар. Негізі мен де ойлаймын, бұл телевизиялық фильм болғандықтан бұл көп нәрсені қамти алмайды. Форматы бөлек, одан кейін мүмкіндігі аз. Ал мен ойлаймын, бұған толық метражды үлкен кәдімгі фильм қылып шығару керек болашақта, или түсіру керек бөлек. Өйткені материал өте қызықты, жеткілікті. Ол кісінің әндері қандай керемет болса, өмірі де сондай керемет. Өте қарапайым жан болған, жаңағы төп деген жаңағы, қалай айтсақ болады, гений болады, қазақтың гений болады. Енді жалпы бұл киноны біздің көрермендер, біздің халық қалай қабылдады? Енді ол жағын, бірақ көп кездесіп жатам, көп жазып жатады, жақсы қабылдаған сияқты, бірақ енді әркімнің жаңағы несі ғой, көзқарасы әртүрлі, мен көбісін біле бермеймін, бірақ сында айтылды, бірақ сонымен қатар көбісі қолдап жасалған үлкен жұмыстың жасалғанына барынша рахметін айтып жатыр. Ал сіз енді ән ағаның қай туындысын сүйіп тыңдайсыз? Мен сол бір, біз айтқан бір 15 шақты әннің бәрін айтылып жатыр ғой мына жерде. Бәрі есімде, бәрін жан жақты зерттеген, сондықтан бәрі әндері ұнайды. Сөздің шынында керек, Шәмші атамыздың әндеріне бүйтіп үңілсең қаншама жалғыз болады ғой, бір қазіргі біздің әндеріміз тырнайтын жас мөлшері болады ғой. 15-20 жас деген сияқты, ал Шәмші атамыздың әндеріне 100 жасқа дейін болсаң да тыңдай бересің. Мәңгілік өлмейтін әндердің бірі. Дұрыс айтасың, өйткені өзі де айтып отыр ғой кейде. Ауылдың, қазақтың да тұрмыс тіршілігінің иісі бар. Сағыныштың иісі бар әндерінде керемет. Сондықтан ондай бір әндер жазу үшін үлкен жүрек, үлкен талант керек деп ойлаймын. Ол кісі де бізде жаңағы сценарий бойынша фильмде айтады, талант та кейде адамға беріледі екен ба. Жаспен қатар кейде талант қартая бастайды екен. Сол кісі аяқ жағында айтады да, мен де талантым бәрін сарқып қойдым ба, неге менен шықпай жатыр. Аяқ жағында енді 18 жыл бір ән бап жазған, одан кейін көп жазбай кетті. Сонда менде таусылып қалды ма, сарқылып қалды ма деген сөз болған. Бірақ жаңа достары айтып қойған, Шәмші бұның қалай бұлай болмайды деп, тағы да соңғы әні жаңағы отырардағы той ма, сол әні жазып шыққан. Сондықтан кім біледі, сарқылуы да мүмкін таланттың, оның өзінің бір несі бар, сұрағы бар. Керемет досына қойған бұл енді талант, ән, бұл қайдан деп ойлайсың деп. Бұл енді қаншалықты білмеймін, бөлек болғанда айтып беретін едім бұны. Бірақ сондай бір тағылымы көп, тамаша өнер иесі, өмірге келген адам болған. Енді Жасұлан аға, енді өзіңіз білесіз, бізде енді уақыт шектеулі. Дегенмен де енді келгеніңізге мың да бір рахмет. Сізге тек қана шығармашылық табыстар тілейміз. Бұлмен тоқтамаңыз, әлі талай биік-биік жобалардың басы қасында болыңыз. Сізге тек қана шығармашылық табыс. Келгеніңізге мың да бір рахмет. Рахмет.